неге адамдар сондай? Сенсең алдайды, сенбесең қарғайды дейді. Осы сөзді жазып қойыппын да 20 ақпан 2025 жылы. Яғни басымнан бір ситуация өткен, сол ситуациямен бөлісейін деп. Енді бір адам менен қарызға ақша сұрап келеді да. Қарызға ақша сұрап келеді. Бересің. Сеніп бересің, мақұл. Ол алады да, жоқ болып келеді ол. Хабарласаң телефонын алмайды. Мақұл, тәуекел кетсін дейсің ғой. Тәуекел кетсе кетсін, мақұл. Осы оның құндылығы білдіреді. Оның деңгейі, қай кездегі жаңағы алған ақшасы ол өзінің сол жердегі қойған бағасы ғой. Өзінің бағасын қойып кетті да. И сонымен кейін тағы да сұрайды. Бермейсің, бермегеннен кейін сенің артынан қарғыс айтады. Сен оңбағансың, сен надансың, сен сараңсың, берсең болады ғой, берсең осындай болатын еді ғой, анандай, мынандай деген сияқты нәрселерді айтады. Бірақ мен оған сенген кезде ол мені алдады. Алданғаннан кейін сенім ол екінші рет жанбайды. Ол өшеді сол жерде. Өшті, қалды, тоқтады. Енді телефон алып, қарыз бердік қой, телефон алғаннан кейін хабарласса, ол телефонын көтермейді ғой. Яғни сенімнен кетті. Сенімнен кеткеннен кейін ол мен арғарай серіктесудің де қажет жоқ. Басқа нәрселерді жасаудың да қажеті жоқ та. Ол деген қаншама адамның басынан өтіп жатқан проблемалардың бірі ғой. Сен сенесің, сеніп тапсырасың, сенің сеніміңнен шықпағаннан кейін ол мен араласқың да келмейді ғой мысалы. Бірақ екінші бермесең артынан қарғайды, сілейді, өйтеді, бүйтеді, сөйтеді да. Алуын алып алады, бірақ артынша сен жаманатты боласың да. Оны көрсең кейде, қарыз не болды деп сұрайтын болсаң, ол сені керісінше ұрсып тастайды да. Не болды соншама, жылап қалдың ба, бір бәле қылдың ба, сондай қылдың ба деп ше. Өзінің сенімділігін төмендете береді. Ондай адамдармен вообще араласудың қажеті жоқ. Бірден черный спискеде тұрады ғой менде. Черный спискеде. Ал егер де мен өзім қарыз сұрайтын болсам, бірінші очередь сол нәрсені беріп тастауға тырысам. Ақша түсе ма, бірден берем. Өйткені сенімділік деген ол өте құнды нәрсе. Яғни саған жұрттар сенбейтін болса, онда бұл өмірде өмір сүру өте қиын болады да. Бұл өмірде жақсы өмір сүру үшін өзінің бір заңдылықтары бар. Сен адал бол. Адалдылығын сақта. Егер кәсіп істейтін болсаң да адал адамды іздейді. Егер бір нәрсе емес, біреумен серіктесетін болсаң да адал адамды іздейді. Сен қазірден бастап 10 мың теңгеңді қайтармаған адамға сен 1 миллион теңгесін бере алмайсың. Сол себепті қазірден бастап адал болуды үйренуіміз қажет. Менің өзімнің фишкам бар. Мен всегда адал істеймін. Әрбір нәрсені. Адалынан жасасаң болды. Алла тағала сені көріп тұр. Сенің адал екеніңді сағанда да сондай адал адамдарды жібереді. Яғни алданып қалатын болсаң, егер сен алдап кететін болса, одан сабақ алу керексің да болды. Екінші, ондай адамдармен жұмыс жасамаймын. Енді Алла тағала сені көріп тұрғаннан кейін болды. Алланың адал деген есімі бар. Адал деген көркем есімі бар. Ол да сенің бойыңнан, яғни біздің бойымыздан көріну керек. Біздің бойымыздан көрінген сәтте сен де сондай адамдарды көріп бастайсың да. Адал адамдарды көріп бастайсың, бір-бірлерімен жұмыс жасап, көтеріліп Алла тағаланың әділ деген бейнесінің бір айнасы боласың да. Сол себепті мен өзім айтып жатырмын да, сол себепті мен әр қашанда адал, әділ болуым қажет.